Түлкібасы деп қойған, түлкібас емес, түріктердің бас қосқан жері ол. Онаны түлкібасы деп қояды. Түлкібас дейді, түлкінің басы қай жерде қалмайды. Түріктердің басы қосылған жері, ана білмесін деп, түлкібас деп дей саған мана. Оңтүстік Қазақстанды мына қазір. Оңтүстігімізге қазір қалай әтеліп, аузыма түспей қалдым. Иә, мына. Сөйтіп әйтеуір біз тамырын таппау керек. Осындай мынау ғалымдар, тарихшылар, археологтар осының бәрін дәлелдеп, біздің көне халық екенімізді білдіруіміз керек. Сонда тек қана анау Жәнібектен бері қарай, иә, 570 жылдық болды қазақтардың өмірі сүрген. Оған дейін қазақ емес едік, оған дейін ұлт емес едік. Жарайды, басқа ұлт аталдық, мүмкін түрік аталдық, сақ аталдық, бірақ содан бастау керек қой.